Сәлем қыздар, сіздермен мен дәрігер-гинеколог Жанар Ержан. Мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін қыздар видеоның тақырыбы ол менде бір ай бұрын жүктіліктің алғашқы белгілер деген видео шыққан болатын. Сол видеоның астындағы ең өте көп кездесетін комментарияларға жауап ретінде осы видеоны түсіргім келді. Өйткені жауап комментарияда жазған ол бір, былай видеода айтып кеткен ол екі деп санаймын. Сондықтан видеоны соңына дейін көріңіздер. Өте пайдалы ақпараттар болады деген үміттемін. Олай болса кеттік. Сонымен қыздар, өте көп кездесетін сұрақтардың бірі ол менде задержка болды, етеккірім уақытылы келмеді, тест жасадым, екінші полоска анық емес, яғни бледная екінші полоска шықты, ол жүктілік бар ма, жоқ па, қалай анықтаймын деген сұрақ өте көп кездеседі. Қыздар, егер де сіз жүктілік тестін жасайтын болсаңыз, бірінші сызық ол контрольный полоска деп анықтайды, яғни ол бірінші шығатын сызық, ол сіздің тестіңіз жарамды деген сөз, ал екінші сызық ол сіздің жүктілігіңізді көрсетеді. Егер де сізде екінші сызық шығып, бірақ ол бледно розовый көрінер-көрінбес болатын болса, қыздар, ол сізде жүктілік бар деген сөз. Егер де сізде жүктілік жоқ болса, екінші полоска мүлдем шықпайды. Ол бледно болғаны, ол жүктіліктің мерзімі өте аз деген сөз. Егер де сізде сондай болса, сондай ситуация болса, 2 күннен кейін таңғы зәріңізге сол тестті қайталап жасауыңыз керек. Сол кезде сіз бұдан да анық полосканы көресіз. Және де таңғы зәр дегенім, қыздар, мен бір видеода айтып кеткен болатынмын. Таңғы зәрді сізде жүктілік кезіне шығатын ХГЧ гормоны, холинический гонадотропин деген гормон ең көп мөлшерде таңғы зәріңізде болады. Сондықтан сол зәріңізге 2 күннен кейін қайдан тест жасасаңыз, анық полосканы, анық сызықты көресіз. Келесі көп кездесетін сұрақтар, қыздар, мынандай. Менің омырауымның ұшы ауырады, немесе менің белім ауырып жүр, менің ішім ауырып жүр, немесе мен әлсіздік сезініп жүрмін, мен жүктімін ба деген сұрақ, Қыздар, енді мысалы омырауыңыздың ауруы немесе әлсіздік ол деген жүктіліктен емес, басқа да кездерде кездесуі мүмкін ғой. Сондықтан сіз тек қана бір белгіні алып, осы белгі менде бар, мен жүкті екенмін деген ол дұрыс емес. Сіз ең бірінші ол етеккіріңізге қарайсыз. Етеккіріңіз уақытылы келіп тұрса, ол дегеніңіз сізде жүктілік жоқ деген сөз. Ал егер де етеккіріңіз келмеген болса уақытылы, онда сіз уже белгілерді қарап анықтайсыз. Бірақ та бір мысалға етеккіріңіз 1-2 күнге ғана кешігіп қалды, сіздің омырауыңыз бастап ауырды, бірақ тестте мысалға екінші сызық жоқ, яғни тест отрицательный болса, ол омырауыңыз сіздің басқа да бір ситуацияларда ауыру мүмкін. Мысалға ПМС деп жатамыз, предменструальный синдром, яғни сіздің етеккіріңіз келетін алдында әйел адамдарда сондай бір предменструальный синдром деген болады, бір раздражительность, бір ашуланшақ боламыз, әлсіздік болады, кейбір әйелдерде, кейбір қыздарда басының ауыру сезімі болады. Сондай-ақ қыздар бір белгіні қарамаймыз. Яғни тағы да айтып кететін нәрсе, ол мысалға жүктілік бола тұра мүлдем ешқандай белгілері де болмауы мүмкін, немесе барлық белгі болуы мүмкін, немесе 1-2 ғана белгі болуы мүмкін. Сондықтан, егер де сіздің етеккіріңіз уақытылы келіп жатырса, тек қана омырауыңыздың ауырғаны ол сіздің жүкті деген сөз емес, оның бәрін в комплексе, яғни бәрін бірге қарау керек, қыздар. Және де мынандай сұрақ көп кездеседі. Мен жүкті болдым, енді не істеймін деген сөз. Мысалға 2 сызық шықты, мен не істеу керекпін деген сөз. Деген сұрақ көп кездеседі. Қыздар, егер сіз жүктілікті анықтасаңыз, мен алдыңғы видеода айтып кеткендей, фолиевая кислота. Қазіргі уақытта жүктіліктің ең бастапқы мерзімінде ішілетін дәрі ол фолиевая кислота. Фолиевая кислотаның түрлі торговый названиялар өте көп. Өзіңізге қайсысы қалтаңызға қарай, өзіңізге ұнаған алсаңыз болады. Бірақ дозировкасы 1 суткада 400 микрограмм болу керек, қыздар. Немесе 0,4 миллиграмм болу керек. Соның сыртын қарайсыз, оқисыз, 400 микрограмм болса, сізге сол 1 суткаға 1 таблетка жетеді, дозировкасына қарайсыз. Және де мынандай сұрақ болады. Мен етеккірім, мысалы, әйел босанды. Босанғаннан кейін 40 күн босанғаннан кейінгі выделениялар бөліністер болды, қан, қоңыр выделениялар. Одан кейін әйелдің мысалға жарты жыл ішінде етеккірі мүлдем келмейді. Сол кезде мен көтере алам ба деген сұрақтар көп кездеседі. Кейбір әйелдерде, қыздар, етеккір болмаса да овуляция жүріп жатады. Сондықтан, соның үстіне егер де сіз баланы омырауыңызбен емізбейтін болсаңыз, кейбір әйелдерде етеккірі келмесе де
овуляция болып жатады. Яғни овуляция деген сөзіміз, яғни ол әйел жүкті болуға қабілеті бар деген сөз. Мысалға мен жүкті екенімді білмей дәрі ішіп қойдым деген, мынандай дәрі, андай дәрі дегендер көп сұрақтар келіп жатады. Ол дәрінің түріне байланысты. Яғни сіз қандай дәрі іштіңіз? Мысалға менде алдында бір сұрақ болды. Мен жүкті екенімді білмедім. Менде задержка болғанына бір шатаспасам 2-3 күн ғана болды. Тест жасап едім, аяғым ауыр екен. Мен цефтриаксон іштім, және де енді бір ауырып цефтриаксон қабылдадым, және де метрит қабылдадым деп айтты. Енді мен балаға қандай да бір керісінше бір балаға бір зияны бола ма деген сұрақ келді. Мысалға қыздар цефтриаксон дегеніміз ол антибиотик. Ол антибиотикті мысалға ол антибиотиктерді көп дәрілерді 2 қабат аяғы ауыр әйелдерге ешқандай зерттеу өткізе алмайды. Өйткені как бы этика жағынан, адамгершілік жағынан ол дұрыс емес. Мысалы жүкті әйелге бір эксперимент жасау, испытание жасау, сондықтан ондай зерттеулер көп болмайды. Тек қана ол жануарларға жасайды. Мысалы цефтриаксонды жануарларға, аяғы ауыр 2 қабат жануарларға зерттеу жасағанда цефтриаксонның ешқандай ұрыққа деген бір зияны болмаған. Ал метрит мысалға сол ұрықтың, мысалға жануарлардың ұрығының балалардың ұрықтың, жаңағы болашақ баланың миына зақым келтірген метрит. Сондықтан егер де қыздар сіз жүктілік бар екенін білмей бір дәрілер қабылдаған болсаңыз, онда сіз міндетті түрде ешқандай срокты күтпейсіз, 9 аптаны күтпейсіз, сіз өзіңіздің гинеколог, жергілікті дәрігеріңіз гинекологқа барып кеңесін алу керексіз. Өйткені мен айтып кеткенде, ол дәрі балаға зиян немесе зиян емес, ол сіздің жүктіліктің мерзіміне байланысты, дәрінің түріне байланысты, дозировкасына байланысты. Тест жүктілікке қыздар, любой тест, ең арзан тест болсын, сіздің етек келетін уақытына дейін бір 4-5 күн бұрын көрсете береді, егер де шынымен де жүктілік болса. Өйткені кейбір қыздар мысалы менен сұрап жатады, мен етек кірімнің келмегеніне, задержка болғанына 10 күн өтті, 15 күн, 20 күн өтті, тест жасадым, бір сызық, менде жүктілік бар ма деп сұрап жатады. Қыздар, егер де сіздің етек кіріңіз келген уақыттан уже 10 күн, 15 күн, 20 күн өтіп кететін болса, сізге тест ол кезде 100% көрсетеді. Ол көрсетпеуі мүмкін емес. Сондықтан сізде басқа бір проблема, яғни менструалдық циклдың өзгеруі деген сияқты да, гиперплазия, эндометрия деген сияқты әртүрлі бір жағдайлар болып жатады. Сізде жүктілік жоқ деген сөз. Скорее всего, сондықтан тест өте ерте көрсетеді. Сондықтан сіз бір дәрі ішпей тұрып, тағы да бір басқа бір ем алмай тұрып, тест жасауыңыз керек. Жүктіліктің срогын, мерзімін қалай есептейміз деп көп сұрап жатады. Мен айттым алдыңғы бір видеоларда, қыздар, мында ссылкасын тастап кетермін. Жүктіліктің мерзімі акушерский срок деп бір айырылады, және де УЗИ-мен екінші срок қойылады. Акушерлік срок қалай есептеледі? Мысалға, сіз 1 май күні, 1 мамыр күні сізде етек кіріңіз келсе, онда акушерлік мерзім сол сіздің 1 мамыр келген етек кіріңіздің күні, жүктіліктің 1 күні болып есептеледі. Әрине қыздар, овуляция 1 аптадан кейін болуы мүмкін, 2 аптадан кейін, 3 аптадан болуы мүмкін. Логикаға салсаңыз, сіз ойлайсыз, мысалы, менде етек келгеннен кейін сразу менде жүктілік болған жоқ қой, 2 аптадан кейін овуляция болды, содан кейін барып болды жүктілік деп айтуыңыз мүмкін. Бірақ акушерлік срок солай есептеледі, қыздар. Ал УЗИ-де уже более нақтылау срок қойылады. Яғни, бірінші мысалға февраль күні сізде месячный келген болса, яғни етек келген болса, онда сіз жүктілігіңіздің мерзімін санау үшін 1 февральды жүктіліктің 1 күні деп бастайсыз, солай өзіңіз сұрағыңыз қоясыз. Және де УЗИ-ге қашан түскен дұрыс деген сұрақ көп. УЗИ-ге қыздар, мен кеңесім сізге 5 және 5-6 аптасына жүктіліктің түскеніңіз дұрыс. Өйткені оған дейін 1 апта, 2 аптада түсетін болсаңыз УЗИ-ге қыздар, ол кезде просто так түскен болып қалуыңыз мүмкін. Өйткені сіздің жаңағы ұрық ол трубадан, жатырдың трубасынан, жатырдың ішіне келем дегенше дейін уақыт өтеді. Немесе жүктіліктің сроғы өте мерзімі аз болғандықтан УЗИ көрмеуі мүмкін. Сізге айтады 1 аптадан кейін қайтып кел, 2 аптадан кейін қайтып кел. Соның бәрі болмау үшін сіз мен айтқандай акушерлік методпен бағанағыдай өзіңіздің жүктілігіңіздің срогын, мерзімін санап алыңыз да, 5-6 деген кезде барып УЗИ-ге түссеңіз болады. 5-6 апталарында уже УЗИ-ден ұрықта көрінеді, срогы да анықталады, және де ең маңызды баланың жүрек соғысы УЗИ-мен уже анықтауға болады сол срокта. Сондықтан мен сіздерге кеңес беремін, сол срокта барып
УЗИге түссеңіз болады. Және де УЗИ зиян ба немесе зиян емес па, мысалы мен УЗИге түсіп қойыппын, 2 аптасында түсіп қойыппын, 4 аптасында түсіп қойыппын, ол зиян ба балаға деп тоже сондай бір сұрақ келіп жатады. Мен жоғарыда айтып кеткендей, жүкті аяғы ауыр әйелдерге көп мұндай бір зерттеулер, эксперименттер жасамайды. Бірақ барынша зерттелген зерттеулерге байланысты, яғни мысалы УЗИге түскен әйелдердің балалары қандай болып туылды, УЗИге түспеген әйелдердің балалары қандай туылды, соған бәрін соны салыстыра келе бір тұжырымға келді. Ол УЗИдің зиянды бір доказательствомен бір нақты анықталмаған. УЗИ міне зиян деген, және де зиян емес деп те анықталмаған. Сондықтан қыздар, мен ойлаймын, менің өзімнің беретін кеңесім ол УЗИге керек кезінде міндетті түрде түсу керек, өйткені сіз одан ұтасыз. Сіз баланың бір ақаулары бар, соны білесіз, қай уақытта қандай сол УЗИге байланысты қандай зерттеулерден өту керек екеніңізді білесіз, өзіңіздің мерзіміңізді білесіз, сол өте маңызды. Сондықтан УЗИге сіз 2 аптасында, 4 аптасында түсіп қойған болсаңыз, ол ешқандай да зиян келтірмейді. Сондықтан одан УЗИдан қорқудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Бүгінге айтайын дегенім, қыздар, сіздерге осы. Назарларыңызға рахмет. Видео ұнаса лайк қойып, ұнамаса дизлайк қоюды ұмытпаңыздар, және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта пайдалы ақпараттармен сіздермен бөлісетін боламын. Каналға тіркеліңіздер. Назарларыңызға тағы да рахмет. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.